Қайырлы таң, құрметті көрермен достарым. Бүгін желтоқсанның 26-сы. Қыстың қаулаған кезі. Сиырларды өріске жіберіп жатырмыз. Сиырлар күндіз өрісте жайлады. Анау жерде бір сиыр күйлеп жүр бүгін. Кеш қалды. Бұл сиыр енді келесі жыл сентябрьде туады. Кеш қалмас үшін әрдайым қадағалап күйлемеген сиырларды күйлететін укол салу керек деп ойлаймын. Сіздер қалай қарайсыздар оған? Уколмен күйлетіп, сонымен су алатындай қылып. Қазір енді сиырлар су ішеді, сосын өріске шығады. Мынау міне бұзаулар да өрісте кешкісін бір уақыт жем жейді. Бір-екі уыстан жем жейді. Қазір ақырын көбейеді сөйтіп. Бір сиыр туайын деп үйде тұр. Желіндеп қалды. Тағы да бір сиыр желіндеп келе жатыр. Ақырын туып бастайды бұйырса. Ангустан шыққан сиырлар болатын. Солар туады. Көктемден бері қаратай. Мынау күйлеп жүрген сиыр. Артындағы 1,5 жасар бұқа. Жаңадан әкелген швед алатау. Бұйырса шығып жатырмын. Тұқым алыңыздар достар. Опа. Міне. О, секірді. О, красавчик. Молодец. Сиырлар кеш қалып күйледі. Шықтан қандай жақсы, 1,5 жасар. Мынау міне менің қолтуыма 1,5 жасар, модан үлкен. Міне кетіп бара жатыр. Міне ақ сол жақтағы содан үлкен. Жақсы. Солай достар, тағы да түсіремін сиыр жайлы. Қазір суға барып жатыр. Қызыл судан су ішеді. Сонымен солай жалғастырамыз. Міне бұл жерде менің қорам, мынау үлкен загон. Мына жер әрі қара жылқы жазда жата береді. Таңертең өріске кетеді. Қолда тұрмайды ешқандай сиыр. Барлығы жайылымға кетеді. Ешқандай шөп шашпаймын. Тек шашамын боран, қар көп жауған кезде, аяз кезде. Где-то бұл қыстың ішінде 10 күндей шашылды. Үзіп есептеген кезде. Одан күнде кешкісін келеді да сиырлар мына қораға жатады. Есігін ашып қоям, ашық тұрады постоянно. Осы қораға кіріп жатады. Анау қазақта сөз бар ғой. Сиырды үстінен, қойды астынан дейді. Яғни сиырдың үсті құрғақ жылы болса, ешқандай жүдемейді. Қой асты жылы болса, ешқандай жүдемейді. Міне. Осы жерде күнделікті мына қорада боқ тазаланады. Мына боқтың барлығы тазаланады. Ташкімен шығарам далаға, сыртқа. Міне, дәл осылай. Осы жерде жатады әрі қара. Міне, және де мынау менің ат қорам. Ат қораға кіргенде дәл осы жерде аттар тұрады. 2 ат. Біреуі қойдың аты, біреуі сиыр жылқының аты. Осы жерде шөп жейді. Анау науада тайыншалар жем жейді, өздеріңіз көргендей. Одан жем жеп болғасын осы қораға жатады. Тайыншалар бөлек жатады. Сонда өздері ешқандай үлкен сиырлар сүзбейді, бірге жатады. Сиыр туатын кезде осы жерге туады. Және де ан жақта да бір қоралар бар, оған да туады қыстың кезінде. Қазір осы жерде. Көктемде осы жерде. Осылай достар, мына қызыл сиырым туайын деп тұр енді.
Кеше сиырымыз туды міне. Көптен күткен сиырымыз туып, сиыр жылына міне сүйкімді бір бұзауды алып келді. Жатыр міне. Кеше туып алды. Жаңа жылға қарсы, сиыр жылына қарсы сиыры кеп. Өзім сиыр жылғым. Міне бүгін 31. Міне қазір кешкі уақыт, сағат мөлшері 5:30. Бұзаулар жем жеп жатыр. Күнде осылай кешке бір уақыт жем жейді. Үйреніп қалды. Бастапқыдай емес. Жақсы жеп жатыр қазіргі уақытта. Бұл жем көмек болады. Жүдеп кетпейді. Бір қалыпты өсіп тұрады. Ал мына жақта сиырлар келіп тұр міне. Сиырлар кешкісін келіп шөп сұрайды, жем сұрайды. Бұларға әлі ерте, аязда, боранда шөп қана береміз. Жылқылар да келіп жатыр ана жақта. Күнде жылқылар кешкісін келіп тұрады. Осылай күндік бағдарлама. Тағы да қызықты сәттерден бөлісіп отырамын ағайын. Бұл Еляк деген сиыр. Осылай. Міне, бұқа мынау. Швед Алатау. Мұнда әртүрлі тұқым тош. Міне, Алатаудың бұзауы мынау. Баласы. Бер жақ қара. Ар жақтағылардың бәрі ақбас тұқымдар, беспородныйға шатысқандар. Ақбастың бәрін, қызыл қасқаның бәрін құрттым енді. Швед Алатаудан салып жатырмын. Енді биылғы төл ангус болады. Қазан жақта бір сиыр туды. Көрдіңіздер. Жақсы болып кел жатыр бұзау. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, бөлісіңіздер. Бұйырса мына шөптің бір 15 рулондай жедік. Енді бұйырса бір 60 рулондай қалды. 2 айға жеткізуіміз керек. Бұйырса, иншалла. Сол, аман шығыңыздар қыстан. Қораға. Жылқылар да кіріп жатыр қораға. Қазір мен сіздерге бұқамды көрсетейін. Алатаудың құнашына түсті өзі. Міне, бұқа. Мынау, қазір айтам, дөнежін 5-ті шығар. Дөнежін сиыр. Дөнежін сиырмен бірдей 1,5 жасар бұқа. Көрдіңіздер ме? Қалай? Разница бар. Жылқыда келді. Көк айғыр. Легендарный көк айғыр десем қалай болады. Көк бие легендарный тош. Мына жерде шұнақ бейнектен айырылған. Әлі жүр. Қайырлы кеш достар. Міне қаңтардың 9-ы. Сиырлар кешкі жайылымнан келіп жатыр осылай. Кешкісін келіп қалған сағырларды боқтың арасынан теріп жейді осылайдан. Бұзаулар да осылай ертерек келеді, өйткені жем жейді кешкісін олар. Міне келіп жатыр өздері ақырын. Мына жерде бізде бір сиыр туды бұйырса міне. Төлдің басы. Бұл да жем жейді. Қазір барлығына жем береміз. Бір шелек 14 бұзау, 200 сиыр жейді осыны. Бөлісіп. Бидайдың күші көп. Бізде жаңа туған бұзау. Ақбастың тұқымы. 10 күн болды. 12 күн болды туғанына. Арық сиырларға күйік етіп баратқандарға жем беріп бастаймыз. Қайырлы күн достар. Бүгін қаңтардың 15-і. Бізде кішігірім сақман осындай. Міне лақтар туып, ешкілер туып, сиыр туып. Осындай кішігірім сақман болып жатыр. Арамза лақтар. Қосып лақтар еді. Қыста туып, есті шығарып жатыр бұл лақтар. Солай мені қыстың жартысына келдік бұйырса.
Аз қалды енді шығуымызға. Бұзау туып, бір бұзау өліп қалды. Кеше бір құнажының бұзау шала туды ма бірдеңе болды. Қайырлы күн барша достар. Бүгін 16 қаңтар. Күн өте жылы болып тұр. Міне еріп жатыр барлық жер, еріп көктем сияқты болып тұр. Жота сондай. Қардың бәрі кетіп, күн жылы болып тұр бүгін. Күн жылы болып, күнгейдің бәрі ашылып, теріскейге дейін ашылып жатыр. Ақырындап. Керемет болып жатыр. Ауа райы. Қайырлы кеш құрметті достар. Бүгін бізде сиыр жағдайы. Мал жөндеу кешкі. Бұзаулар жемге кіруде. Міне өздері 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 екеу қайда екен. Жемге осылай өздерінен өздері кіреді. Көрдіңіздер ме? Қойындар сендерге болмайды. Нельзя. Бидай жегендері жынды үйреніп алды ғой. Басында онша жей алмаушы еді, қазір жан таласып. 2 бұзауға 1 кружка жем, 1 кружка бидаймен 600 грамм шығады. Сонда әрі бұзауға 300 граммнан жем тиеді күнделікті. Күйлер жақсы болады. Кешке келеді қалмай пайдасы. Және де жақсы өседі.